Ал, құрметті достар, Мөлдір Анарбаева. Құдай қаласа, ертеңнен бастап екеуміз күшті жобаны жүргізіп жатырмыз. Жұлдызды караоке. Караокеда жұлдыздар ән айтады. Ой айтады. Караокемен. Атымменді өздеріңіз білесіздер. Жатады. Жай күлейін ба, қатты күлейін ба. Ана деген кім? Ақботаны мен көрдім, ән айтқан. Кімнің әнін айтқанын көрдім. Оның астында мен жақсы айтамын деп ұрайын деп тұрсың. Иә, құдай қаласа. Ал сәттілік. Мынау енді біздің команда. Игорь Мырза, главный продюсер. Дайте руку. Удачи вам, успех. Украинадан келген телевидение саласының мамандары. Вас как величать? Сергей, Сережа. Мынау біздің павильонымыз. Новый павильон, құдай бұйыртса. Мына жерде қазір біздің сахнамызды көрсетеміз. Сторис бірге түсірейін десем, мен де бірге түсем дейді. Мен айтамын, шашың жиналмаған, түспейсің. Некрасиво болып тұрсың сен десем, соған не түсем деп мынау қоймайсың. Ал міне. Қазір енді шаш байлаған кезде әдемі болады. Түсем дейді, жаман жақсы көреді осындай прямой эфирларды. Бірдеңе айтайын десем айтқысы келіп тұр маған, бір күшті бірдеңе айтайын деп отырмын ғой мен. Айнап сен де жағаласып қалдың, жағалас. Иә. О, міне. Енді сен әдемі қыз болып жатсың, көрдің бе? Атайды, Анёка. Мен саған инстаграм ашып берейін одан. Мен саған, міне, енді красавица, да? Шашын жабылып кетті отыр. Қазір, енді, подожди, енді жақсы информация айтамыз қазір. Бүгін Қайрат Атыраудан келді, және күтпеген жерден мынадай әдемі сыйлық алып келді. Өзіне және маған арнапты. Той иелері жаңағы Қайратқа прям ішінде конвертімен мынадай жазуы бар жаңағы жіберіпті. Соны бала шағасы, получается, Францияда тұрады екен той иелерінің. И сол Францияда тұратын бала шағасы осындай парфюм жасаумен айналысады екен. Осындай, бірақ бұл парфюм ерекшелігі The Scent of the Step дейді, аромат степи, яғни атаулары күшті маған ұнады, қазақи, мынадай қарашы, сезім дейді. Және де жұптар бар ғой, махаббат жұптар, Лейлі Мәжнүн, Қозы Көрпеш Баян Сұлу деген сияқты сондай атаулармен атаған екен. Ал жігітке арналған қалам, сезім және қалам. Міне. Еще артында Абайдың сөздерін жазып қойған. Сен де бір кіріп дүниеге кетігін тапта бар қалан дейді. И парфюм нишевый. Мен сіздермен бірге ашайын деп тұрмын. Ең өкініштісін айтайын осы жерде. Бұл реклама емес, бұл жалпы информация. Осы парфюмды Қазақстанға алып келген ғой енді. Өз қазақ жерімізді танытайық осы парфюм арқылы. Десе, біздің қазақтар патент бермей отыр дейді мына парфюмдерге. Ал басқа біздің көршілес елдер сұрап отыр дейді. Мынаның атаулары керемет екен. Бізге беріңдер деп. А бұл қазақтар, біздің Атыраудың қазақтары. Бергісі келмейді. Өз елінде шығарғысы келеді. Өткені елінің патриоттары. Өз елінде жаңағыдай қызығын көргісі келеді. Өте өкінішті. Міне осындай бірдеңе сенсес еткізбейді. Көрейік. Так, ішінде, короче, бүйтіп алып тұр. Роза, sweet pea дейді, это сладкий горох и жасмин. Кет. Ұнаса екен маған. Енді иісті инстаграм бере алмайды, но классно. Классно, смотри. Так пахнет. Реально күшті екен мынау бар ғой. Маған ез духилар көп ұнай бермейді. Мен өте андай кішкене капризный адам ғой. Маған бірдеңе ұнай қалу дейтін. Это очень редко. Ну такой действительно сезім прям нежный такой аромат. Короче, мен айттым, инстаграм парақшасын айт, хотя бы бір алғысы келсе әйтеуір былай. Инстаграм арқылы, да? Классный запах. Классный просто. Главное, чтобы это держался долго. И этот инстаграм белгілеймін, бұйырса, если что, заказ беріңіздер. Но вот это сезім деген классный. Такой, кто любит нежный, андай, көп білінбейтін, андай бір сондай аромат. Действительно, жасмин, роза, действительно, какой-то бір күшті иіс бар. Айта алмаймын енді. Керемет қыздар, ұнады маған, өте ұнады. Все, енді күнде алмастырып жағатын боламын.